Hello, dears. Hello, everybody else. Basically, hello, everybody that's stopping by right now, and everybody that's in the chat box right down there. I believe it's right here, right? Or here. Can't remember. Anyways, today we are looking at Dimanche the Ultimate Guide, episode 9. We are cruising through this. How many more do we have? This and one more. This and one more. All right. Well, then, I must start asking now to the dears, what should I do besides the music that we're catching up on and stuff that's going on? After this guide, what should we do? What would you guys like me to look at? Because I'm sure there's a lot out there, but I sure would like to know from you guys. So let me know. I think we're put a poll, right? Can we put a poll out? Yeah, we can Put a poll out. You guys let me know what we're doing next. Let's get into it. Let's count it off. But as far as Dimanche, Yeah. okay, I don't know if there's anything else like besides music. Oh, all right. Well, concerts and stuff like that. Oh, okay. Let us know. Let's count it off. 1, 2, 3. The serious side, because he gets deeper than ever. Let's go. This must be about family and friends. В Димаше сочетаются два очень интересных момента. Это ребенок, потому что, во-первых, он юный, по-настоящему юный, и он искренне всегда радуется, как ребенок. Он искренне радуется удачному дублю, искренне не радуется неудачному дублю, искренне хочет выжать из ситуации максимум. И это круто, это очень... И он такой светлый в этом моменте, и он всегда может и посмеяться, и прикольнуться, и прикольнуть тебя, и это кайфово, это детство, и это, мне кажется, очень уникально. А второе, что мне нравится, это перфекционизм. Это очень взрослая черта. Это когда, несмотря на свое детство, ты очень четко понимаешь, что ты создаешь музыку, которая откликается в тысячах сердец. И ты ответственен за то, что конкретно получается. Ты ответственен за то качество музыки. Ты ответственен за то, что люди вместе с тобой растут. И вот ребенок и абсолютно взрослый, ответственный перфекционист, артист – это настоящее сочетание Димаша. Это очень крутое сочетание. И он обожает свою родину, потому что каждый раз он очень трогательно о Казахстане говорит. Мен өз басым өзімнің қазақ елінде дүниеге есік ашқандығыма ерекше мақтанамын, қуанамын. Әлі күнге әлемнің қай түкпірінде тұрмасам да, мен ең алдымен қазақ өнер мектебін көріп өскен, қазақтың суын ішіп, балын жеген бала екендігіме ерекше мақтан тұтамын. Халқымыздың тарихына, халқымыздың болашағына, өскелең ұрпақ үшін қасық қаны қалғанша бізге мирас етіп қалдырған ата-бабаның мұрасына немқұрайлы қарамай, өзіміз бірлікте болып, тілімізді құрметтеп, халқымыздың қадір-қасиетіне жетіп, бір-бірімізді сыйлап, әлемге құшақ жая қарсы алатындай әдемі деңгейде әдемі өмір сүруге жеткізсін. Бәріміз, мен өзімнің кішкентай кезден бергі арманым, барлық бауырларымыз, ағайындарымыз, ата-әжелеріміз, үйдің үлкендері. Үйдің үлкені бар,
қазыналы үй деп жатады ғой. Мен өз қазынамнан айырылғым келмейді. Бірақ ініме де тілекшімін, ініме де бергім келеді. Сол себептен ініммен бірге, бауырлармен бірге, ата-анаммен бірге бір үлкен ошақ басында ұзақ ғұмыр кешсек қой деп армандаймын. Менің өмірлік ұстазым, менің кумирім, ол менің әкем алдымен, және де анам. Look how big his eyes were, man. Ассалаумағалейкум, құрметті аян. Сіздерге жалында Қазақстаннан сәлем. Күніміз басталмай жатып, артымызда отырған менің ата-анам біздің қазақтың салт дәстүрі бойынша бір белгі береді. Сол себептен біздің отбасымыз сол салт дәстүрді ұстанып жүрген отбасылардың бірі. Ол кісілер өзімнің музыкаға деген ынтамды, махаббатымды көріп, бұл кісілер мамамның аяғының ауыратына қарамастан 5 жасынан бастап мамам мені күнде сол музыка мектебіне апаратын. 2 сағат тұрып, аяғында артрит бар болса да. Мама, қалайсың? Мама, 2 номинация бойынша 1-ші орын алдым. Жылама дейді. Не жылаватсың, мама? Жылай береді, ол кісілер. Мама, саған арнайы бұл жеңісі, мама. Давай, мама, сендерге арнайы бұл жеңісі. Апа екеуіңе. Әжемейді таңертаң шығып, мамамды таңертаң шығып. How young he was. Today I want He still looks the same though. this award. I think he's only just, it's the hair, his different hairstyles. Оны жаңағыдай қамқор ғой, әрине міндетті түрде қамқор. Жаңағыдай Димаштың айтқаны екеуіне бұлжымайтын заң, ол міндетті түрде. Жаңағыдай екеуі де айтқанын орындап, міндетті түрде тыңдап тұрады. Мансұр әсіресе ол көкесінің айтқан пікірі ол үшін ең шешімді пікір. Тіпті бізге сәл-сәл еркелеуі мүмкін, бірақ жаңағы көкесіне ол деген енді жаңағыдай қалықсыз бұлжытпай бағынады. Ең алдымен көбісі ойлайды, Димаш осы жобаның финалына шығып, жеңіске жетіп жатыр. Бірақ ол сіздер ойлағандай жеңіл бола қойған жоқ. Жалғыз сұрайды адам, ол қанша жерде қасында достарым болса да, бәрібір де туған жердің топырағы жібермейді. Оны мойындау керек. Тіл бөлмегендіктен бе, бәлкім бір шығармашылық кейде шабыттанбай қалатын кездерде болады, сондай күндерде болады.
сағынып қалдық қой сен де. Почти не дай, а вот шетелге барып, андай бір үлкен островтарға барып сөйтіп демалдым. Менің ең үлкен демалысым ол Қазақстанда Ақтөбе деген қала бар. Ата әжемнің қасында атамды бір құшақтап алып, әжемді бір иіскеп алып, аяғына жатсаң, сол үлкен релакс сол үлкен тайский массажында, андай массажында керек емес сол. Адамдар айтады ғой мысалы, жұлдыз ауруы болады, басылады деп. Ол басылмайды дейді негізінде, сөздің шынында. Мен күнделікті өмірде дәл бүгінгідей интервью беріп отырғандағыдай әрқашанда жинақы, тіп-тіке, осындай байсалдық анамнезия ғана болатын адам емеспін. Ол өтірік емес, шын. Көпшілігі мені ойлаған кезде тек осындай байып сөйлейтін, ойланып сөйлейтін Димаш деп естісем. Я, конечно, далеко не самый лучший и далеко не ангел, но я как-то стараюсь каждый день бороться с самим собой. Самый обычный казахский парень, у которого есть какие-то свои моральные принципы. Я бы не сказал бы, что я слишком такой чересчур простой. Я нормальный, да. That microphone is dope. What is со that? своими минусами, со своими положительными моментами, сторонами характера. I'm gonna have to check that out. I hope it's not one of those blue bottle mics. Сказать о своих минусах. Они есть. Потому что я самый обычный пацан, самый обычный человек. У меня не такой уж потрясающий характер. Веду себя абсолютно как и все пацаны, как и все ребята. Айқайлайтын бір жерінде ғана істейміз дейтін жерінде. Оны барабан и то басқа жақ қою керек, оны қасын.这么年轻的歌手对音乐的编曲、对音乐的驾驭能力有这么好的能力的，其实并不多。通过我们的交流，我们发现他的音乐一旦确定的风格，他是非常非常轴的，他会很纠结。但是我认为，真正可以把专业做好的人，一定是非常纠结的人。我觉得这样的人才有成功的可能性。 жақсы жері Димаш өте жігерлі жігіт. Ол көбіне тайсалау қоймайды, өте ешкімге бетіне айтпауы мүмкін, бірақ алған бетіне қайтпайды ол. Біреудің пікіріне оған мойынсынып, содан мен мынадай екенмін деп тауыша алып уайымдап, сағысынып, ондай сағы сынбайтын жігіттердің қатарынан. өзіне сенімді. Сол фальцетпен әуестеніп жүрген кезі мен енді тым жаңағы қатты соған көңіл бөлгенін қаламаймын, өйткені енді ол мына академиялық бағдарлама, соны не болғанда да ол тәмамдау керек қой. Содан мен колледжге кіріп жатқан кезде ол соны 3-ші қабаттағы біздің класста сол шыңғырып жатады фальцетпен. Қайдан еститінін білмеймін, қалай оған жететінін. Сол менің кіргенімді біледі, қалай келетінін соны сұрайын деп ұмытып кете беріп. Содан мен кірген бойда бірден ана тоқтатылады жаңағы шыңғырған дауыс сүйекті. Екінші қабатқа көтерілген кезде андай жерден дейді жаңағы Димаштың зытып бара жататынын көремін де, сонда мен сөйлейді деп ойлайтын болу керек. Айтқанмен жүретін, сенің айтқаныңнан шықпайтын баладан гөрі бір тәртіпсіздеу болғанын мен қалаймын оқушылардың, өйткені олардан болашақта бір нәрсе күтуге болады. То я могу сказать о Димаше, у него на все есть свое мнение. И если ему что-то не нравится, он не будет этого делать, он не будет это надевать. Мне кажется, это здорово, что человек знает, что ему нужно, чего он хочет.
ешкімге ұқсамайды, ешкімді таңдамайды. Мына өнерге байланысты келген кезде ол енді үлкен кісілерді тыңдап сыйлайтын ешқандай сөз жоқ. Бірақ енді ән айту жағына келгенде, әнді қалай жеткізу жағына келгенде, өзінің көңіліне не жақын, тек соны ғана жасайды, соны ғана істейді. Енді үлкен кісілердің сен бүйтсейші, сөйтсейші деген әңгімесін тыңдайды әрине. Бірақ не болғанда да, қай нәрсенде тек өзіне ғана тән, тек Димашқа ғана тән бір форматта жасауға тырысады. Мен сол үшін оны өте сыйлаймын. Димаш оның алдында бірнеше күн бұрын дайындықтарын жасады. Концерттің дәл алдында ол көбіне дауыстың тыныштығын сақтайды. Я всегда так делаю, потому что перед выступлением, перед концертом я люблю оставаться один на один с самим собой, чтобы сконцентрироваться, думать о предстоящем концерте, чтобы собраться с мыслями. Перед концертом я стараюсь не болтать, не разговариваю. Бывает, что так иногда, в зависимости от состояния голосового аппарата, я иногда бывает, что полдня могу не разговаривать, или день. Ол тіпті біздің өзімізбен телефонға жазып сөйлеседі. Сол сәтте ол бізге жауапты телефонға жазып барып береді. Ол үлкен дайындық, дәл концерттің алдында. Иногда по 2 часа. Для того, чтобы привести голос в форму, надо соблюдать какие-то режимы и давать концерты с песнями на большом диапазоне. Это требует усилий, это требует подготовки, как и в физическом плане, так и в моральном плане. И поэтому я стараюсь себя сдерживать в общении. Әрине енді ұсыныстар түсті көптеген, бірақ дегенмен мен өзімді әнші себінде алып жүргеннен кейін ең басты мамандығым әншілік, сонымен қатар қосымша композиторлық жұмыстар, сонымен қатар сценарий жазу секілді жұмыстар, музыканы продюсерлік қызметін атқару жұмыстар сияқты ол қосалқы қосымша жүреді. Бұлай ұсыныстарда негізі біраз ойланатын адамның ұсыныстарға. Білмеймін енді. Білмеймін енді шақырып жатқанда мен оны біраз талқыға салатыным сөзсіз. Өйткені мен әр адам өзінің мамандығымен айналысу керек деген қағиданы ұстанатын адаммын. Бірақ десек те мысалы біздер кәсіби білім алған кезде колледж қабырғасында, университет қабырғасында біздер қосымша сабақ есебінде міндетті түрде актер шеберлігі сабағын оқыдық. Сол себептен білмеймін, енді ойланып көру керек. Бала кезден бері көз ашқалы ата-әжеміз ертегіме сусындатып өсірді. Содан кейін әдебиетке деген қызығушылығым артып, қазіргі таңда қолым қалт ете қалса, бір поэзия оқығанды ұнатамын. Әрбір әнші адам өзінің мамандығына тікелей байланысты болғандықтан, әдебиет саласына көз салып жүру керек. Өйткені біздер ән жазғызамыз, әнге сөз жазғызамыз. Ол сөз, ол ән деңгейі қандай деңгейде? Мысалы, терең мағыналы сөздер ма, әннің құрылымы қандай деңгейде? Осыған ерекше мән беру керек. Но если мы хотим в духовном плане развивать подрастающее поколение правильно, тогда надо говорить о настоящих достижениях, а не просто о каких-то хайповых моментах артистов. Надо говорить о науке, надо говорить о культуре в целом, надо говорить о литературе.
почему-то в современном мире среди молодежи не пользуются популярностью, например, деятели литературы тоже. Ну, это беда. Насчет характера. Характер у меня в основном проявляется во время работы. В жизни я дружелюбный. Потому что знаешь, попросил спускаться. У нас эпизод, когда мы с ним зашли, скажем так, в зону конфликта, и мы не разговаривали 2 суток. На предварительном этапе мы говорили, нам же нужно было получить заказ, поэтому до этого мы говорили, ты будешь летать, ты будешь, я не знаю, будь ракеты, космос. А потом случились реалии. Уезжаешься, ты что делаешь? Разговариваешь? Или что? Вообще я стараюсь вообще не высказываться. В себе? Да, в себе, и потом Прорывает. да, раз в год, наверное, раз в 2 года, потом. А когда ты злишься, как это, вот, как злится Димаш? Ты кричишь, машешь руками, я не знаю, бросаешь вещи, там, колотишь стенку. Как ты злишься? Ну, да, это очень страшно, лучше. Страшно. Слушай, ну это даже ты настолько сам по себе такой весь позитивный, приятный, я не могу представить, как ты злишься. Ну, поэтому я особо не злюсь. Мат? Бывает? Для сладких слов. Давайте перейдем к следующему вопросу. Ну, прямые эфиры я не делаю по той причине, что... как причине? Да. Я не знаю, как. Он не знал. Да. Просто я не сторонник того, чтобы артист постоянно выкладывал там какие-то моменты своей личной жизни или еще сидел постоянно в прямых эфирах и постоянно говорил о чем-то. Ну, мне кажется, что артист, он должен делать творчество, выступать на сцене. Вот. Ну, я могу ошибаться, это субъективное мнение, да. Должно идти изнутри, прям ты должен хотеть это делать постоянно. Да. Но это никак не отменяет тот факт, что мне очень нравится с вами общаться, то, что я очень вас сильно люблю и благодарю вас постоянно всегда за поддержку, за ту оказанную честь. Да. Я просто не любитель прямых эфиров, вот и все. Расулымызға рахмет. Бұл кісі айтпаса, тікелей эфирге шығу дегендердің бәрі айта алдаған. Соны мен айтамын, бұл прямой эфирге шығып тұру керек. Болмаса 5-10 минут болса да осылай бір шығып амандасып кетсе. Сіздер негізі кішкене жасымызға жетпей жатып қартайып кеттік қой бірдеңе болып кетті ғой негізі. Жаңағыда тікелей эфирге шығуға бір кеткенбіз де жаңағыда. Расул сіз бәрін жасап берейін деп Расул жасап отырғанда мынаны жаңарту керек деп бағдарламаны ұшып кетіп те ғой. 1 жыл бұрын ғана беріпсің ғой содан тікелей эфирге кете ғой. Содан кейін 1 жыл бұрын инстаграмда обновлять еткен ғой. Оған не дейсіздер? жоқ енді мен кішкене уақытым болмайды деген сол ғой енді. Инстаграмда ашып қарап отырмын. Иә. Өнбейтінсіз ғой, өнбейтінсіз. Келісесіз ғой? Әрине, келсем, жер істер жасып отырайын. Я помню, однажды мы шли на запись ток-шоу, и по дороге мы встретили сотрудника, который кушал прямо в коридоре. И Димаш сказал нам, что очень хочет позвать этого сотрудника в нашу гостиную, чтобы тот мог нормально поесть. Вроде бы мелочь, но именно это показывает, что он очень теплый и искренний человек.
Whoa. You saved that guy's life. Сахнаны. Там Димаш көреді сол сені ұстап қалды. Құтқарып қалды ма сені? Енді менің ойымша енді халықтың алдында жүргеннен кейін барынша адами тұрғыдан өскелең ұрпаққа артынан өсіп келе жатырған іні қарындастарыңа үлгі боларлықтай өзіңді бағып қағып дұрыс ұстауға тырысу керексің. Қанша жерден шаршасаң да саған деген ынтызарлығын танытып, ниетін, махаббатын танытып тұрған адамға сені оның көңіліне қаяу түсіріп, оған жекіп сөйлеп қалып, Thank you. қатты сөйлеп қалуға Thank you. сенің ол нәрсе құқығыңда емес, сенің Exactly. құқығыңда емес. Oh, man. Кім болсаң да адам болу керек қой жалпы бұл өмірде. Бәрекелді Димаш. Maybe one day I'll get a hug like that. You never know. Never know. I wouldn't mind a hug from Dimash, I'll say that. Он очень хороший друг. Это первое. Наверное, важное. Очень хороший друг, очень хороший человек, человечный. И, то есть, действительно большая редкость, когда человек может о тебе подумать в первую очередь, чем о себе. Ну, в наше время. Я не знаю, как это сказать. В общем, мы его друзья. Мы не фанаты Димаша Кудайбергена, который вот на весь мир известен, да? Мы знаем его, с другой стороны, мы просто знаем, какой он настоящий, и очень ценим это. Как тебя любят дети, а? Ну это ж вообще. Да, я детей тоже обожаю. Взаимная любовь. шынымен балажан өте, өйткені үйдегі туыстарымыздың тағы да басқа айналада көрші көлемнің балалар Димаштың астында үйіріліп жүреді, біреуі мойнына мінеді, біреуі аяғына оратылып жүреді, өзі сол балаларды жақсы көргеннен кейін сол бала да тани ма, сондай енді негізі мейірімді болады ғой Димаш. Сосын жаңағы көп қақпағаннан кейін балаларды жақсы көретін болу керек. Димаш тек қана Мансур мен Раушанға ғана аға емес. Мына біздің көшеде қаншама бала бар. Қазірдің өзінде Димаш келеді ғой. Кәдімгі ізінен балалар деген шоғырып жүрді. Сосын бір қызығы, жаңағы кішкентай балаларды кезек-кезек Димаш мойнына көтеріп алады да. Өзі olsun ғой енді. Ана балалар енді бір үлкен биікке таудың басына шыққандай болатын шығар деп ойлаймын. Әлі күнге дейін Димаш қанша әлемге танылып жатыр, бірақ соның бәрін өзі біздің көшеге келгенде ұмытып қалады. Сосын бір қызығы, мына біздің жан-жағымызда тұратын барлық үйде балалар бар ғой енді. Соның бәрін сол Димаш қалыптастырып кеткен деп ойлаймын. Өйткені Димаш шығады сорда, футболда сол бүкіл баланы ертіп. Былтыр келгенде мына
бассейнге кеткен ғой бүкіл баланы шұбыртып алып өзі жаңағы не болады ғой үйректер болады ғой алдында балапандарын бастап баратады. Димаш қандай дегенде Димаш өзіміздің Димаш қой, өзіміз білетін үлкеннің алдын кесіп өтпейтін, қарапайымдылығымен ерекшеленетін. Мен ойлаймын сол бір тамаша әнші былай айтқан екен. Ол кісі бір журналистер келіп сұрайды, сіз осындай да осындай 40-50 жыл қатарынан үлкен ірі жұлдызсыз. Қиын емес пе дейді, осындай ұзақ уақыт қатарынан жұлдыз болған қиын емес пе деп сұрайды. Сол кезде ол кісі жауап береді, өте қиын дейді. Шаршаған жоқсыз ба деп сұрайды журналист. Қатты шаршайсың дейді. Әрине қиналасың, қатты шаршайсың дейді. Егер де сен өзіңді жұлдызбен деп санап жүретін болсаң дейді. You're like a really big singer, a really big star. Worldwide. You know, stars, in my mind, I think we're just, how to say, we are all humans, stars on the sky. Yes. Yeah, definitely, I agree. But I mean, you can't deny the popularity that you have in the world. And I mean, in Serbia, we are like very musical people. Yeah, of course. We like music very much, but we don't have a chance to hear someone like you. I mean, there's no one like you probably, but maybe you have better than me. You need to try to search more. Поскольку я начала нашу беседу именно с фанатов, которых у вас более 2 миллиардов, ну просто если вдуматься в эту цифру, это какая-то часть планеты, населения планеты, то есть, наверное, 1/3, как минимум. Ну, насчет 2 миллиардов, конечно, я далеко в этом не уверен. Ну, в интернете. В интернете еще пишут, что я лучше был голос планеты тоже, так что... А это вы не тоже... согласны? Нет, не согласен, конечно. Это из-за скромности? Нет, я просто слишком объективно на такие вещи смотрю. Да. Когда мне было очень интересно, я постоянно заходил, смотрел, и мне было очень важно воочию увидеть, как люди реагируют на выступления. Потом, не знаю, плохо ли это или хорошо, когда тебя очень много хвалят, ты начинаешь в какой-то момент верить в это. Все мы люди, в любом случае, в какой-то определенный момент ты начинаешь верить в то, что ты прям вау, мега крутой. Совершенству нет предела. Поэтому в этот момент я просто хочу поблагодарить всех реакционеров, всех людей, которые делают реакции на мои видео. Мне очень приятно. Но раньше я чаще заглядывал к ним.
Сейчас уже начала реже смотреть. So he ain't watching you, Frankie. Прекрасно понимаю, что со мной происходит, что происходит в моей жизни, кто я. Но возвышать себя я себе не позволю. В этом плане образцом для меня выступают, вот, опять же, мои родители, мой учитель Марат Ужубаевич Ятимов. И глядя на них, я просто понял то, что я не имею права возвышать себя там. Өзгеріп кетпесе екен деген тілектер айтылып жатады халық арасында. Мен білетін Димаш болса, ол ешқашан өзгермейді, осы қалпында қалады деген сенімдемін. Омар Хайямның бір жақсы айтқан сөзі бар. Орысша оқығам бұл цитатаны. Не завидуйте тем, кто удачлив и богат. Ведь за рассветом всегда наступает закат дейді. Сол себептен мына қазіргі таңда менің өмірімде болып жатқан қызықты сәттер деп айтайын. Әртістік өмір. Ол сөздің шынына келгенде бір уақытша нәрсе. Күндердің бір күнінде мен де сахнадан түсіп, көрермендердің қатарына отырамын. Сол көрермендер қатарына отырған сәтте қасындағы бұрын араласқан, бірге жүрген бауырларым немесе танымайтын көрермендер What the hell? менімен жылы сөйлесу керек, мен оларға тік қарай білу керекпін. Джеки Чан болсын, Бачели болсын, Лара Фейбен болсын, тағы басқа сынды болсын. Америкада, Европада, Қытайда қаншалармен кездестім. Сол өзімнің ең сүйікті әртістерім өмірде өте қарапайым болып шықты. Осынау ұлы тұлғалар, тіпті тірі аңызға айналып кеткен әртістер ғой ол кісілер. Мысалы, әлемдегі ең танымал әртістер, шын жұлдыздар. Ол кісілерді жұлдыздар деп айтуға болады. Солардың өздері әдептену озбай, дарақылыққа салынбай, адами қасиеттер деген ұғымды жүрегінен жоғалтпай сөйтіп келе жатқандығы маған бір ерекше үлгі. Жалпы өзі осы кезге дейін мен талай өнер жұлдыздарын көрдім. Менің байқаған нәрсем адам талантты болған сайын қарапайым болады екен. Солардың қатарында қазір Димаш, мен сол үшін өте қуанамын. Я по своей природе больше, наверное, творческий деятель, нежели чем представитель шоу-бизнеса. Мне вообще никогда не нравился шоу-бизнес. Честно говоря, никогда не нравился. Но я безгранично влюблен в музыку. В современном мире сейчас просто одно без другого не может существовать, поэтому я просто начал больше в этом деле разбираться. Но шоу-бизнес это just business, это just work. Я считаю, что если ты хочешь стать большим профессионалом своего дела, ты не должен возгордиться. Ты должен оставаться таким же человеком, который просто любит свое дело, и вот и все. В современном шоу-бизнесе, в современном мире шоу-бизнеса все так устроено, что артисты сейчас должны показывать свои благотворительные деяния. Я, честно сказать, я не сторонник всего этого. Всего того, что артист должен показывать и так далее. Это такой некий чат, где ты инвестируешь туда, понимаете? Это не для пиара, это не для того, чтобы показаться там каким-то там благородным, благодарным, супер-пупер чуваком. Отчасти о моих каких-то там благотворительных проектах узнают люди и распространяют эту информацию. Конечно, они хотят, чтобы о таких делах люди знали. Я им тоже благодарен. В принципе, я не люблю афишировать
благотворительности. Я немного не знаю, как-то по-другому отношусь. Но современные законы шоу-бизнеса, они требуют другого, поэтому некоторые, наверное, наши проекты благотворительные, они все-таки будут высвечиваться у вас на новостных лентах, поэтому вот. Соседен, осы жерде мынадай ой дейін деп, әрбір нәрсе жақсы болсын, жаман болсын, бұл өмірдегі бір сәт. Біз бәріміз осы өмірге адам болу үшін келдік, ең алдымен. Әнші болу үшін емес, мұғалім болу үшін емес, біз адам болу үшін келдік. Ең алдымен адами қасиеттерді, рухани құндылықтарды байыппен сақтап қалу біздің ең басты парызымыз деп ойлаймын. Өйткені барынша өз-өзім жерге түсіріп жүр. Ең алдымен қазіргі таңда әртістің бақытын көріп, әр елде сахналарда өнер көрсетіп жүргендігім, ол ең алдымен менің ұстаздарымның арқасы, сол кісілердің еңбегінің жемісін өзім көріп жатырмын. Менің қымбатты диірсарым, менің жүрегімді жаулаған диірсарым, сіздерге мың қате рахмет. Осы күнді мен бала кезден бері армандадым. Қазақша американ тілінде үлкен сөйлемде ән айтсам деп армандадым. Сол арманыма қол жеткізуіме себепкер болған бүгінгі концерттің барлық көрермендеріне үлкен рахмет. Бывает так, что люди к этому всю жизнь. Некоторые получается, а некоторые, несмотря на то, что они очень талантливые, и несмотря на то, что они очень упорно трудились, но не получается. И мне в этом плане повезло. Я благодарю судьбе за то, что у меня сейчас есть концерты, это огромное счастье. Мен өзімді өте бақытты жан санаймын. Өте шүкіршілік етемін. Өйткені мен әрбір қадамым, әрбір талмай-тынбай жасап жатқан еңбегім маған үлкен ләззат әкеліп жатыр. Word. А любимый есть? Вот так вот. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо. What did she ask him? Something about lover, I can't. Ты влюблен, ты в отношениях. Может быть, у тебя ты женат. Why do you guys ask questions like that, man? Понимаешь, об этом никто That's ничего не weird. знает. Да, потому что я об этом не люблю говорить, потому что это моя личная жизнь, и это никого не касается. Почему ты вот свою личную жизнь скрываешь? С чем это связано? Почему ты не хочешь об этом говорить? Не знаю. На душе так спокойнее. И я пока холостой. Да. Сердце твое свободно. Да. Поклонницы могут рассчитывать. Да, рассчитывайте до конца. Вы прилагаете какие-то специальные усилия, чтобы ваша личная жизнь не сплеталась с публичной? Или вот как получится? Нет, не как получится, а лично я сторонник того, чтобы личная жизнь оставалась личной, да. Потому что я не хочу в будущем показывать свою жену. А вдруг она окажется публичным человеком? Ну, скажем, коллегой по сцене. Если она изначально будет публичным человеком, то тогда это другой вопрос. Но я не хочу просто так показывать свою жену, потому что мне захотелось ее показать там. Я не хочу, я не хочу, чтобы мою жену обсуждали. Я не хочу будущим своих детей показывать. Зачем?
Ну, есть мое творчество, есть я, есть мои концерты, вот. Больше не надо. Все равно что-то должно оставаться личное. I absolutely agree. They better not. Родители, наверное, скорее всего, знают, что я отвечу, поэтому особо так аккуратно так пару раз. Намекнули. Пару раз, но, наверное, даже. Нет, они мне доверяют, они хотят, чтобы этот шаг у меня был сделан осознанно. И я считаю, что нельзя жениться с бухты-барахты просто так, просто потому что тебе 25. Надо прийти к этому, надо до этого осознать, постичь, и все будет в будущем. Не знаю, иногда бывает так, что у тебя есть какие-то критерии, какие-то требования. Иногда бывает так, что ты можешь добиться вообще другую девушку. И поэтому все будет по воле Аллаха и по велению сердца. Так что насчет свадьбы еще рано говорить вообще. Let me answer. Hell no. Я только 2-3 раза в жизни был. Ну, допустим, я могу выбраться ночью там погулять. И для этого я зову своих друзей. И мы тупо проводим время у меня дома или там играем в PlayStation с друзьями. Или тупо сидим в машине и общаемся, или по городу катаемся. А так, чтобы в шумных местах вот так сидеть, это... Ну, у меня все друзья музыканты, и мы не любим, когда вот, саунд отстраивают так, чтобы там был шаг белый в клубах. Ну, возможно, там, конечно, много ниже. Негізі мен шоу-бизнес дегенді ұнатпаймын. Не ойлайсың? Әртіс адам ол теледидар алдында отырған кісілер үшін үлгі тұтатын адам. Олар әндерімізді ұнатады. Әндерімізді ұнатқаннан кейін ұқсасы келеді, еліктейді әртіске. Сол жерінде тәрбиелік мәні болатындай нәрсе істеуге ұмтылу керек деп ойлаймын мен өзім. Мен өз ойым солай. Әр адам жақсы сөз естігісі келеді. Сен тамашасың, сен жақсысың, сен таланттысың, сен әдемі деп жатсаң, ал әнші адам үшін ол әлбетте екі есе талап ететіндігін деп ойлаймын. Өйткені осы сөздерді ести отырып, адам шығармашылық бақытта бір тағы да екінші дем ашылып, қанат бітіп тағы да. Одан сайын шындық болсын. И почему-то в последнее время я часто начал задумываться о том, что профессия певцов, артистов, актеров слишком, по-моему, переоценена. Потому что во всех новостных порталах, во всех новостных пабликах пишут о жизни артистов. Но такое ощущение складывается, как будто кроме артистов вообще на этой планете никто не живет. А как же айтишники? Спортсмены, хорошо, да. Ну а как же научные деятели? Очень много талантливых, молодых, перспективных деятелей науки будущих. Вы считаете, они обделены вниманием? Немного. Понимаете, я считаю, что артист — это такой же человек, как и представитель другой профессии. Почему бы учителям не гордиться тем, что они имеют колоссальное, огромное знание? Почему-то представители других профессий держат себя намного проще.
он безумно популярен, вмиг стал. Несмотря на это, он остался человечным, очень искренним. И вот это важно сохранить. Это очень хотелось бы, чтобы сохранилось, потому что это такая большая сила, она обезоруживает людей. Когда даже тебе хотят сделать что-то плохое, но ты на это не реагируешь, а даришь обратно тепло, ты побеждаешь всегда. Вот у Димаша есть этот цвет, он у него в сердце, в глазах, в голосе. И я хочу, чтобы он оставался ребенком внутри себя, чтобы он верил в то, что он может преодолеть все добро. жыл өткен сайын тәжірибе қосылады. Өмірге көзқарасы өзгереді. Адамның философиялық құлыптарға ауысуы мүмкін. Сол себептен өмірінің әр кезеңінде жағынан тауып жатырған барша тыңдармандарға үлкен рахмет айтқым келеді. Жалын отын ойлап тұрған кезде, мүмкіншілігі бар кезде, өмірлік миссияларының бірі ол ән айту. Менің өмірім ол музыка. Сол себептен барынша тырысып бағып жүрген адамбыз. Okay, very, very, very cool. I really, really like this a lot because obviously it goes over the finer points of his personality, basically talking about things that we don't normally see with him unless you're with him personally or like at a press conference like we just did here not too long ago. I don't like those type of questions either. I think that the personal question should remain not asked. There's just some people that you know are not really into divulging that part of their life. Some you know that they're ready to shout out other people. They're ready to prop up their friends or their wives, girlfriends, fiancés, whatever. Like this guy, it's quite obvious that he doesn't roll like that. So to be asking those type of questions, you flatly are going to get what you deserve, which is, I don't talk about that. That's very personal to me. Let's move on to another question. Sounds rude, but after being asked the same question and reacting the same way, you would think that the press would stop. You know what I mean? It's not like these people that are interviewing him don't know who he is, haven't seen other interviews in where he's answered some of the questions that they're about to ask him for the 50th to 100th time. Personal life questions being one of the biggest no-nos, I'm sure they're asked that. I know just for the fact that at the press conference, that was one of the first things they said. Here are the things. He doesn't talk about politics, doesn't talk about religion, and he doesn't talk about his personal life. Keep those three things to yourselves, and everything else you can ask about. And he's willing to do it. And I'm sorry, but you have to respect that. I have a feeling that proclamation is made every time that he's in some type of a public forum, some kind of a public space where there's going to be questions and people are going to be asking, you know what I mean? That's one of the first things they let everybody know. I'm sure of it. So I just think that it's rude to ask those questions for them. Now, some people are all right with that. Some people are cool with being popular and doing that. Obviously, this guy isn't. He has never been that way, nor do I see him ever to be that way. And as far as talking about wives and girlfriends and stuff like that, I mean, you know, it's just quite a big thing to assume that, you know, that he'd be looking for a wife, period. You don't know what this man is into. You don't know anything about him except for what he even tells you that he gives to you, which is music, my singing, concerts, you know, a few appearances here and there, and that's it. Nothing more than that. And he's very, very open with that. So to be so presumptuous, and I know that the whole gay thing and all that, I've read some comments before that were kind of like, what is going on? Who cares about that? Who cares? To be quite honest with you, it's not out of disrespect. I
just don't care to know anything more than what this man is willing to give us. You know what I'm saying? So if he gets married, and whether it's to a woman or a man, it doesn't really even matter. Who cares about those things? Because I know that people want to ask those questions. People have, and it's just really none of your business. And it is whatever you want to make it. You can think however you want to think about the guy. He's been very, very honest about the type of information, and he uses operative words like personal. This is my personal life. You know what I mean? Like he's very, very turned off by the entertainment business. You can tell that right away, that he doesn't like that part of it. And I don't blame him. I don't blame him. Now, it's different. If I was a superstar and somebody asked me about my wife, or I would be, yeah, I'm very married. You know what I mean? I am very married. You can jump on my Facebook. I tribute this woman every chance that I get because I'm in love with her. And I love my wife. So, not to mention she produces my show. So, you know, we have a working relationship. So shouting at my wife is very necessary in my life. Has always been. But did I do that before? I didn't. You know, and I've been married twice before. True. And I've had girlfriends and stuff like that. Some were celebrities that I dated. Some were not. But even in that thing, I just never really talked about my interest. I mean, amongst my peers, I'm popular. So some people have asked me my stuff. I just don't talk about it. I'm kind of with Dimash when it comes down to it. When it comes to Dimash, that's where you should just let him give you what it is that he wants to give to you concerning his information, concerning what he wants people. Whether or not he's dating somebody, whether or not he's gay or straight, whether or not he's going to quit music or he's going to become an actor and all these other type of things, you see that when those questions comes up, he pushes them away. The acting thing, not so much, because it looks like he's excited to want to do more than just his singing, but he knows where his bread and butter is at. And I just believe that it should be just kept that way. I think that not just for Dimash, but for all the other celebrities. I understand it could be a cultural thing too. I get it. You know, it's marriage and all that stuff are very big hot button issues. But I think that's the exact reason why he smartly does not tackle those issues. So for all the people that like to press on all that stuff, man, just keep it a buck. You know what I mean? Keep it 100 with this guy. You already know what he will and will not answer. Try not to, you know what I mean? Try not to force it, because in the end, he's also a very shrewd person. If he has to be a little rude, he doesn't want to be, but you know what I mean? He will be. And I don't think that he's, like he said, I don't think you should be rude when people are coming to you with love and admiration and joy. You should not be rude to him. It doesn't matter how tired. I agree 100% because I've seen that way too many times in my lifetime. Celebrities acting like complete shitheads to the people that love them just because they're in a bad mood or they don't feel like being bothered with, or I don't want to take a picture. And I mean, that to me is horrible, because if it wasn't for your fans, you wouldn't be in that position to be asked in the beginning to begin with. So very classy Dimash. I love this one. Part 9 for me, I think, is probably now my favorite one. I was really digging number 3, but I think part 9 is definitely more conducive to my thinking and how I feel. Also how I look at this guy, and I'm very proud of that. So, all right, thank you for stopping by, and if you haven't yet, please like, subscribe, and put the notification bell on so you know the next time we drop one of these Dimash videos. You guys take it easy. Peace.